Осыған әбден күйін күрескен жігіт болады негізді. Ішімізде ең мұшты күрескер азамат болады болады. Шешен жігіт түрментен, жомарт жігіт байментен, көк бұтырмесін адамдар жүз болса да бірментен дейді бар, қазақ айтады. Солықтан ойануымыз керек мына жерде. Болмайды мынау, бауырымыз өліп атыр. Одан артық шылауға болмайды. Мына елімізде жазықсыз сотталып жатқан азаматтардың бәрі босатылсын елімізде. Мына билік түгел ауысу керек, біздің қазақ ояну керек. Мен білемін біздің халықтың барлығы осы өзгеріс болғанын қалап отыр мына жерде. Бірақ үйлерінде отырды. Сен қашан үйіңнен тұрып, оянып кеп күресесің, сонда ғана өзгеріс болады. Сен үйіңде отырған кезде саған біреу кеп өзгеріс жасап бермейді елімізде. Сондықтан күресу керек, күреспейтін қорқақ халықты, надан халықты Құдай да ұнатпайды. Мен осыны айтқым келеді. Жақсы, сау болыңыз. Жақсы, рахмет. Апай, дарын апай. Так, аз, мен біраз өкін. Ал енді. Өте қаралы, қазалы күнде жиналып отырмыз. Себебі барлығыңыз белгілі бүгін өте ұлтшыл азамат, елдің серкесі, елдің халықтың мүддесі үшін күрескен мықты азаматымыз Дулат Ағаділ бауырымыздан бүгін айырылып отырмыз. Ол белгісіз жағдайда Астана қалалық тергеу изоляторында бүгін белгісіз жағдайда қайтыс болды. Ол елін сондай сүйген азамат еді. Елдің халықтың бостандығы үшін, осы тәуелсіздіктің тұғырының биік болу үшін, осы елдің халықтың өмірінің жақсы болу үшін өмірінің соңына дейін күресіп өтті. Ол бір жылда 7 рет абақтыға жатты. Ол әрқашан әділдікті талап етті. Ол сондай мықты азамат еді. Енді осында тұрған барлығымызда Дулаттан жанымыз артық емес. Сол үшін біз келіп отырмыз осы жерге. Шыдамның да шегі бар. Бұл қашанға дейін жалғасатын. Заманбек Алтынбектерден атты өлтірді. Енді міне бүгін Дулат Ағаділ бауырымызды осындай қайғылы хабарын естіп отырмыз. Сондықтан барша қазақ ояныңыздар ағайын. Қашан ұйықтап жатамыз? 100 жылдың алдында Мағжан Жұмабай оян қазақ деген екен. Әлі ұйықтап жатырмыз ағайын. Сондықтан айналайын қазағым, бірігіңдер. Бірлік болмай, тірлік болмас деген атам қазақ. Барлығымыз біргеміз. Осы милициядарды мұны. Полиция, міне, міне. Қанша азаматтар келіп отыр бүгін. Баршамызға бірлік керек. Осы бірлігіміз бекем болсын. Ертең сағат 3-те жиналамыз ғой, тағы да. Алматы қалалық прокуратураның алдында. Бостандық! Саяси тұтқындарға бостандық берілсін! Бостандық! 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 Оян қазақ, көтер басты! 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 Қал тағы дегім. Так, мына талабарыңызды қайтадан оқимыз ба, оқымаймыз ба? Жоқ, оқыды, оқыды, оқыды ғой, қайтадан жатып сөйледі ғой. Да, хорошо. Вот так. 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 Вот так.
беріңіз. Белсенділер құдалау тоқтасын. Мына 22-сінде ұсталған азаматтардың барлығы босатылсын. Саяси тұтқындар босатылсын. Ребята, кто не подписал, пожалуйста, никто не расходится, подпишите бумагу, потом только уходим. Все подписали, ребята? Куда-то пожаться. Белсенділерді аңдуын тоқтатсын. Белсенділерді қамауды тоқтатсын. Демократияда сөз еркіндігі болсын. Сөз еркіндігін талап етеміз. Дулат аға дилді өлтірген адамдар жазасын алсын. Давайте до завтра. Ақсы қайтыңдар, енді ертең немеде үшке келеміз. Народ, кто не расписался, распишитесь. Темір язы бар жаққа қырып айтатты қойыңыз. Ал жақсы ағайындар, бүгін осы мен аяқтады, бүгін осы жердегі митингіміз. Баршаңызға рахмет. Оны Алматы қалалық ішкі істер департаментінің алдына жиналған едік, баршамыз наразылығымызды білдіріп. Ертең сағат 3-те Алматы қалалық прокуратураның алдында жиналатын болып тарқастық. Баршаңызға Алланың нұры болсын, қолдаған азаматтарға. Аман болыңыздар. Бүгін Дулат Ағаділ бауырымыздың қазасына байланысты осында жиналған едік. Елу-алпыс шақты. Ау, Айгерім, мында. Бізден полиция көп бұл жерде жиналған. Сонымен енді қайтып. Сіз қай жаққа қайтасыз? Жерлес. Жоқ, мен әзір айтпаймын. Жақсы. Қайтып па? Бұнеді. Иә. Қайттық енді бүгін. Жүріп кеттік. Жоқ, мен арайлым, мен кофейняға барайын. Қай жақтан? Шаршап кеттік. Аяғым кеттік. Жоқ, үйге қайттық. Давай. Ертең келсеңіз ғой. Жарайды, жақсы. Жазамын мен сізге, иә? Жарайды, жарайды. Ау. Сен қайтасың ба? Кел сен бірге. Жақсы, онда баршаңызға Алланың нұры болсын. Бүгін Алматы қаласының ішкі істер басқармасының алдына келгенбіз. Полиция жиналған халықтан көп. Сонымен қайтып бара жатырмыз енді. Ертең сағат 3-те жолатын. Баршаңызға рахмет, Алланың нұры болсын. Ертең жолыққанша. Ертең сағат 3-те Алматы қалалық прокуратураның алдында. Жолыққанша. Белсенді азаматтарымыз аман болсын енді. Мұндай қайғылы жағдай болмасын. Дулат Ағаділ бауырымыздың отбасына қайғырып көңіл айтамыз енді, баршамыз. Аман болыңыздар. Қолдау білдіріп тікелей эфирде тамашалап отырған барша азаматтарға рахмет. Сау болыңыздар.